Ассалаумағалейкум, Алаш баласы. Мен Расул Жұмалы. Олай болса сіздермен бірге неге солай бағдарламасы. Бүгінгі біздің студияның қонағы саясаттанушы Айдос Сарым, қош келдіңіз. Армысыздар. Әке, енді күз келген сайын оның белгілі сипаттары, құстар оңтүстікке ұшады, ауыл шаруашылығында жаңағы егістік науқаны басталады. Бірақ Қазақстанда соның тағы бір сипаты бар сияқты. Бұл жоғарыда элиталарда кадрлардың ауысуы, ауыс түйісі. Мінекей биылды осы жағдайды біз көріп отырмыз. Бірталай жаңа тағайындаулар болды. Оның ішінде Әсет Исекешевтің президент әкімшілігінің басшысы ретінде келуі, Жақсыбековтың зейнеткерлікке жіберілуі, тиісінше Астана әкімшілігінің басшылығына бұрынғы қаржы министрі Бақыт Сұлтановтың келуі сияқты ауыс түйістерді біз байқап жатырмыз. Бұған дейінгі осындай науқандардан биылғысы сіздің ойыңызша несімен ерекшеленеді? Әдетте енді өркениетті мемлекеттерде биліктің өзі түсіндіріп өтеді ғой. Мынаның мақсаты мынау, себебі осындай дегендей. Бізде әдетте бұндай жағдайды қоғамның өзіне қалдырады, өзінің талқысына. Бұл нені білдіреді екен, бұның астарында не бар екен? Сондықтан амал жоқ, енді өзіміз осындай жорамалдап көрейік. Сіздің ойыңыз, биылғы науқанның қандай ерекшеліктері бар? Енді биылғы науқанның басты ерекшелігі сөзсіз ол экономикалық өзгерістер. Біз осы кезге дейін айтып келдік, ақш-тың жалпы батыс елдерінің Ресейдің қитұрқы саясатына қарсы жасап жатқан санкциялары ерте ме кеш пе Қазақстанға әсер етеді. Және Қазақстанның экономикасына, Қазақстанның ішінде жұмыс істеп жатқан компаниялардың жұмысына әсер етеді дегенді көп жылдан бері айтып келе жатырмыз. Осы жылдың енді басты ерекшелігінің бірі, осы кезге дейін егер біздің билік бізде бәрі керемет, біздің даму қарқынымыз тамаша дейтін болса, биыл байқап отырсақ, үкіметтің және ұлттық банктың басшылары бәрі емес, бірақ негізгілері Қазақстанға осы санкциялар әсер етіп жатыр. Жалпы Қазақстан азаматтары осындай теңгенің құлдырауы сияқты нәрселерге дайын болып тұру керек деген нәрсені бәлкім соңғы бір 10-15 жылда бірінші тұңғыш ашықтан ашық айтқан шығар. Әрине бұны сөзіңіз аузыңызда осыдан 5 жыл бұрын, 8 жыл бұрын біздің сарапшыларымыз, олардың арасында өзіңіз барсыз, ескерткен болатын, дәл осылай болатын. Енді бірақ уақыт өте кеште осы енді бұл жерде енді менің ойымша бұны түсіну үшін керемет ғажап бір экономист болудың да қажеті жоқ. Қазақстан мен Ресейдің арақатынастары, біздің бір одақтың ішінде Еуразиялық одақ деген сияқты қитұрқы ұйымның ішінде мүше болуымыз, біздің экономикалық басқа да тетіктеріміздің біразы Ресейге тіреліп тұрғаннан кейін оның Қазақстанға әсер етпеуі мүмкін емес қой, қарапайым ғана қисынды нәрсе. Егер мына үлкен көп этажды үй деп есептейікші, көп қабатты үй, оның бір жері өртеніп жатса, екінші жерде өртенетіні анық қой ерте ме кеш. Сол сияқты да бұл жерде меніңше түсінікті нәрсе, ол үшін керемет. Біздегі басты мәселе сол жағы кезінде Қазақстанның бәлкім асығыстықпен кедендік одақ сияқты ұйымға жөн-жосыз кіріп кетуі, басқасы соны мойындамаудың, соны бір ізін жасырудың бір тәсілі сияқты болды. Бірақ енді осы жылғы басты ерекшеліктің бірі ұлттық банк, үкіметтің кейбір мүшелері мойындап жатыр. Әрине, үкіметтің ішіндегі ресейшіл кейбір топтар әлі де оны мойындаудан әлек, бізде бәрі жаман емес, бізде бәрі керемет деген сияқты әңгіме. Ресейдегі салынып жатқан санкциялардың бізге қатысы жоқ дегенді экономика министрі Сүлейменов айтып қалды. Менің ойымша Сұлтановтың өзі айтты, бұл бізге жаңа мүмкіндіктер туғызады, енді тауарымызды дегенде ешқандай керемет осы санкциялардың жүріп жатқаны 2014-тен бері есептейтін болсақ, Қазақстанның керемет мүмкіндіктері ашылғанын көрген жоқпыз. Біздің Қазақстанның тауарлары Ресейдің нарқын жаулап алғанын көрген жоқпыз. Бізге жасап жатқанымыз өзіміздің тірлігіміз, өзіміздің шикізат сату басқа сияқты нәрселердің ғана пайдасы деп ойлаймын. Бірақ негізгі мәселе жаңағыдай бір айту элитаның ішінде де белгілі бір дәрежеде бөлініс басталды және оның біразы шын мәніндегі реалистік өмірге жақын позицияға ауысып бастаған сияқты. Өйткені экономика мен теледидардың арасы, тоңазатқыш пен теледидардың арасы екі бөлек шаралар ғой. Қанша дегенмен бұл да бір жақсы жаңалық деп есептейік. Екіншіден сөзсіз соңғы әсіресе жарты жылда болған теңгеге қатысты әңгімелер ол әрбір қазақстандыққа тікелей әсерін тигізіп жатыр.
кеше ғана мысалы үшін 100 мың теңге мысалы үшін жалақы алып жатқан азаматтар бүгін онысы тек $300 айналып кетті. Осы кезге дейін мысалы үшін $600-700 болған адамдар болды. Иә? Сол сияқты азаматтардың бақуатының азаюы, азаматтардың сатып алу мүмкіндіктерінің шектелуі, ол жалпы біздің билікте не болып жатыр осы? Қандай жағдай болып жатыр? Неге жақсылық болмайды? Неге ананы теңгені неге ұстамайды деген сияқты көптеген әңгімені айтуға мәжбүрлетті. Оның ішіндегісі енді бізде өзіміз жақсы білеміз биліктің қандай екенін, оның жүйенің қандай екенін білеміз. Биліктің саясатының да бір мезетте өзгеріп кетеді, халықтың талабымен өзгере алмайтынын жақсы білеміз. Осы себептердің бәрі айналып келген кезде саяси немесе экономикалық талаптардың осындай нәрсені жасау керек деудің орнына біз кім келеді дегенмен жүрген сияқтымыз. Мінекей байқап отырсаңыз, осы кезге дейін біраз саясаттанушылар елімізде біраз жаңағы осыдан ұпай жинайтын, ойбай анау кетеді екен, анау соңғы кездері патшамен бірге командировкаға бармайды екен, сол түсіп қалатын шығар, анаған өткенде президент сынап еді, бұны жұмыстан алатын шығар деген сияқты ұзақ мерзімді спекуляциялардың негіз болды. Бірақ түпкілікті астында жатқан дүние жаңа қоғамның, халықтың, азаматтардың бүгінгі экономикалық саясатқа, бүгінгі теңгенің құлдырауына, теңгенің құнсыздануына, экономиканың, бизнестің дамуына жасалып жатқан кедергілерге деген ішкі наразылығы. Бәлкім енді әрине бұндай жағдайда көптеген адам ойлана бастайды. Неге шынымен де осындай жағдай болып жатса, бәлкім пәрмендірек адам келсе, кішкене белсендірек адам келсе басқаша ма болады деген үкілі үміті бар. Бір шайтани, бір күлкілі бір үміт сияқты деп айтуға болады, бірақ дегенмен де ондай үміт бар. Сондықтан қоғамның ішінде априорлы түрде мына ерте ме кеш пе үкімет ауысуы керек, үкімет ауыспаса ештеңе болмайды деген сияқты қарапайым ғана әңгімелер осындай үлкен бір кадрлық өзгерістердің алғы шарты болды деп есептеймін. Өйткені осындай қоғамның ішінде талап бар. Ол бәлкім үлкен талап шығар, жалпы жүйе ауысуы керек деген шығар. Бірақ енді оны ашық айтатын алаңдар, оны ашық айтатын ойыншылар болмағандықтан, бәлкім бұл осындай үкіметке қатысты, немесе белгілі бір саяси тұлғаларға қатысты. Оның ішінде өзіңіз жақсы білесіз, осы жылы бүкіл Қазақстанды шулатқан ішкі істер министрлігіне қатысты әңгімелер, ішкі істер реформасы сөзсіз болу керек. Енді қанша жылдан бері білім министріне қатысты, сол сияқты әңгімелер айналып келген кезде жалпы үкіметтің қоғамның ішіндегі рейтингісін жойып жатыр. Сөзсіз бір өзгерістер қажет екенін менің ойымша билік те басқа да түсініп отқан сияқты. Сондықтан осындай әңгімелер туындады. Мейлі жақсы кадрлық осындай өзгерістер бірінші рет болып тұрған жоқ. Жыл сайын болып тұрады негізі, бірақ бұған дейінгі осындай ауыс-түйістер айтарлықтай бір саясаттың, экономикалық менеджменттің бір оң бағытқа түскені, жақсы бір игі өзгерістердің болғанын байқаған жоқпыз. Дәл осы ретте жаңағы тағайындаулардың бір болып отырған түрлі экономикалық дағдарыс, теңгенің мәселесі, банк жүйесіне қатысты түйткілдерге қаншалықты жауап беруге бір негіз бар деп санайсыз? Енді нақты осы болған 2-3 өзгеріске қатысты ойымды айтуға тырысайын. Енді менің ойымша Әділбек Жақсыбековтың кетуі ол белгілі бір саяси вектордың өзгеруі, немесе президент әкімшілігінің жұмысының түбегейлі түрде өзгереді деген сөз емес. Естуімізше енді шын егер саясатқа қатысы бар, саясатқа жақын азаматтармен сөйлескеннен ұққанымыз, Әділбек Жақсыбеков өзі біраздан бері осы жұмыстан сұранып жүрген көрінеді. Жасым келді, енді жастарға жол берейік, басқа дегенді айтатын шығар. Және екінші жағы да бар. Өзі кезінде кәсіпкер болып бастаған, өзі құрған Цесна деген үлкен корпорация бар. Оған да бір белгілі бір осы жағдайларды пайдаланып, біреулер әдейілеп, әңгіме таратып, мына банкта құриды екен, мына банкта жабылады екен деген жалған ақпарат өсек таратумен болды. Бәлкім осының бәрін енді бәлкім менің жеке ойымда өзім былай деп елестетемін, бәлкім президентке де айтқан шығар. Мінекей осындай қысылтаяң кезде, мінекей теңгенің басқаның құлдырауы жүріп жатқан кезде, дәл осындай үлкен бір Цесна сияқты үлкен банктың жабылып қалуы айналып келген кезде ол жалпы экономикаға, жалпы банк жүйесіне, қаржы жүйесіне теріс әсерін тигізуі мүмкін. Бәлкім өзім барып аралассам қалай болады деген әңгімені айтқан шығар. Себебі өзіміз жақсы білеміз. Осыдан көп уақыт бұрын емес, енді президенттің өзі Әділбек Жақсыбековтың жұмыс істеу уақытын мемлекеттік қызметте созған болатын, біразға дейін. Соған қарамастан дегенмен енді біріншіден өзінің сұрануы, өзінің бизнесіне, өзінің
өзі құрған корпорация мен банкке деген жанашырлығы болу керек, басқасы болу керек. Өзің барып кіріспесем деген әңгіме болатын шығар. Сондықтан енді көріп отырмыз, нақты нәтижесін беріп отыр, банкке ақша құйылып жатыр, жарғылық капиталы асырылып жатыр, басқа деген сияқты банктың дұрыс орнықты болып жұмыс істеліп жатыр. Қазіргі яғни дегенмен айтпағым, бұның артында тұрған керемет бір стратегиялық немесе басқа өзгеріс жоқ ау деп ойлаймын. Бұл адамгершілік, адами, және де бәлкім енді әр адам ғой, пенде ғой, бұндай жұмыстар шаршайды. Десе де Жақсыбековті қазір жұмысынан алғанда негізгі осы оның ресми түсіндірмесі зейнеткерлікке шығуына байланысты деген түсініктеме берілді. Бірақ сол зейнеткерлікке жасы таяп қалған бізде басқа да енді лауазым иелері бар ғой, әкімдер бар, министрлер бар. Бұл жерде бір өзіңіз бір қисынды байқайсыз ба? Мысалы, сол Жақсыбековтің өзінен жасы үлкен азаматтар билік басында қалып, зейнеткерлікке кетпей, Жақсыбековтің енді зейнеткерлікке барып отыр. Логика болу керек қой? Жоқ, логика болу керек. Әрине, егер жаңағыдай шешім қабылданып жатса, жұмыс істеуіне рұқсат берілді деген сияқты әңгімелер айтса, әрине жұмыс істеу керек те сияқты. Бірақ енді мен тағы да қайталап айтамын. Елімізде болып жатқан ауыс-түйістер бұлар Қазақстан халқына, Қазақстанның сарапшыларына ешқандай қатысы жоқ нәрселер. Одан быт-шыт бірдеңе әңгіме іздеп, мән іздеп, терең бір ой іздеудің қажеті жоқ. Бұл белгілі бір саяси топ, бүгінгі билікті басқаратын, бүгінгі топталып жүретін азаматтардың арасындағы өзара болып жатқан әңгімелер. Байқасаңыз, бірде бір сарапшы, бірде бір саясаттанушы кімнің қайда баратынын дөп басып айта алған жоқ. Бүгінгі соңғы кездер кейбір мода болып баратыр, сарапшыларымыз тесекке терекке деп 10 адамды әкім қылады, 20 адамды министр қылады, 40 адамды спикер қылады, басқа қылады деген сияқты. Бір жағынан, яғни біздің елде саяси болжаудың орнына біздер жаңағы адам таңдап кетеміз, құмалақ шаша бастаймыз, басқа деген сияқты жауырыншылап кетеміз де. Менің ойымша қазір біздер мінекей Әсет Исекешев неге президент әкімшілігін басқарды, Әділбек Жақсыбеков неге кетті деген сұрақтарға басымызды қатырмауымыз керек сияқты. Бір ғана жақсы ғана мүмкіндік бар сияқты. Әсет Исекешев жақсы болсын, жаман болсын, Фейсбукта өзі отырған, біршама қоғамға беті ашық, қоғаммен жұмыс істеуді біршама білетін адам. Біздің айтып жатқандарымыз бәлкім оған жететін де шығар. Менің ойымша қазір Әділбек Жақсыбеков енді бұрынғы когортадан, бұрынғы енді тяжеловес дейміз, енді біреулер динозавр деп те жатыр, досым Сәтпаев деген жолдасымыз. Рас, бұл кісілердің заманы өтіп баратыр. Жаңа заманның саясаткері, жаңа толқынның, жаңа буынның, 21-ші ғасырдың, әсіресе 70-ші жыл туған азаматтардың келіп жатқаны рас болатын болса, онда біз оларға жаңа талап қоя білейік. Біз сен неге келдің, сенің патшаға қандай жақындығың бар деген сұрақтармен ештеңе шеше алмаймыз. Меніңше қоғам болып, мысалы үшін жаңа президент әкімшілігінің басшылығына өзіміздің талаптарымызды айтайық. Әсет Исекешев жаңа қызметте неге назар аудару керек? Немесе өзі де бәлкім бұрын енді қашан біздің еліміз жалпы әлемді қарасаңыз, президент әкімшілігінің жетекшісі деген аса бір қоғамда үлкен салмағы жоқ қызмет. Бұл біздің постсоветтік кеңістікте ғана. Өйткені біздің постсоветтік кеңістік көптеген елдерінде президент супер президенттік билік, оның ең оң қолы аппаратының жетекшісі, бүкіл қағазын дайындайтын, бүкіл жарлығын дайындайтын, саяси үдерістерге ықпал ететін тұлға болғаннан кейін осының айналасында көп әңгіме жүреді. Және президенттің өзінің аппаратының басшысына не дейтінін білмейміз, қандай талап қоятынын білмейміз, және оның немен айналысатынын білмейміз. Мысалы үшін сол Әділбек Жақсыбековтың қанша қоғамның алдына шығып сөйлеген сөзін көрдіңіз. Менің ойымша жаңа талап қою керек сияқты. Исекешев мырза, сіз жаңа толқын саясаткерсіз. Бәлкім сіз өзіңізге қандай мақсат қойып отырсыз. Мінекей кішкене жағдайды түсініңіз, кадрлардың бәрімен сөйлесіп шығыңыз, кішігірім бағдарламаларыңызды неге жасағаннан кейін бәлкім қоғамның алдына шығып әңгіме айтарсыз. Меморандум жариялайтын шығарсыз. Біз мысалы үшін алдағы жылы осындай 5 мәселені шешуге күшіміз саламыз деп, сұхбат беріңіз, сарапшылармен кездесіңіз, әртүрлі форматы болып қой. Бірақ менің ойымша біріншіден жаңа саяси мәдениет келу керек сияқты. Президент әкімшілігінің жетекшісі ол қоғамнан жабық, тек қана президентпен немесе ат төбеліндей ғана 20-30 адаммен араласатын адам емес, ол шынымен де рас саясатқа үлкен ықпалы бар адам ба, оның қоғамның алдында беті ашық болу керек деген әңгімені айтуымыз керек. Екіншіден, бәлкім біздер кім кімге қандай көзқараспен қарады деудің орнына шын жақсы бір талап қоя білсек. Мінекей, менің ойымша қазір президент әкімшілігінің жасайтын жұмысы жетіп жатыр.
ол біріншіден ақпараттық қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету, екіншіден елдің унитарлы бағытын қамтамасыз ету, елді табыстыру, елдің аймақ пен аймақ арасындағы дамудың ішіндегі мәселелер, олардың ішіндегі жалақының, яғни стратегиялық үлкен мақсаттарға. Бүгінгі саяси партиялық жүйе дейік, егер қазір сайлау туралы, басқа туралы заңдарды дұрыстап шығатын болса, жаңа партиялардың тіркелуіне рұқсат берілетін болса, келесі парламент сайлауын енді керемет демократия болмаса да кем дегенде жұрт күткендей өткізсе. Жалпы енді біздің биліктің өзі де бір нәрсені түсіну керек сияқты ғой. Биліктің бір ғана міндеті бар. Ол сенім орнату. Сенімді өндірістік түрде кәдімгідей зауыттан шыққандай қылып өндіру. Сенім өндіру ғой. Сол сенімді өндіру үшін қоғам мен биліктің арасы табысу керек. Мінекей журналистер арасында қанша мәселе, билік пен журналистер арасында Сейіт Қазматаев сотталғаннан кейінгі басқа деген сияқты көптеген мәселелерді менің ойымша Әсет Исекешевтің қолынан келетін шаруалар. Бірақ оған ерік жігері бар ма, жоқ па, қандай тапсырма алып отыр? Ерік жігері енді жекелеген тұлғаға ғана байланысты емес қой менің ойымша. Жаңа сөзіңізде айтып өттіңіз, динозаврлар ақырындап кетіп жатыр, жаңа буын өкілдері, жаңа толқын өкілдері келіп жатыр. Шын мәнісінде осындай сұраныс қоғамда бар, жаңашылдыққа, жастар келсін, жастардың қолына берейік деген, бар. Бір жағынан сұраныс бар, бірақ қазіргі билік, президенттің өзі осындай таңдау жасауға қаншалықты дайын немесе қауқарлы. Ескі гвардия өкілдерін шын мәнісінде қазіргі саяси сахнадан кішкене алшақтатып, жастарға жағдай туғызатындай. Мысалы, Исекешевті қазір оның айтқанына тыңдайтын, немесе ескі гвардияның өкілдерінің ықпалы сақталып қала ма? Сіздің ойыңыз қандай бір осындай сарынды байқайсыз ба? Менің бір байқайтыным мынадай бір жаңалық бар сияқты. Және бұл стилистік, бәлкім үлкен болашаққа ықпал ететін бастама ма деп ойлаймын. Кез келген жалпы билікте кез келген билеуші өзі жеке басы тәуелді азаматтардан құтылуға тырысады. Байқап отырсаңыз, қазір билікте президент бала кезден бері келе жатқан, немесе осы билікке келуіне тікелей ықпал еткен азаматтардың саны не екенін sayақ. Бәлкім 5-10 адам қалған шығар. Президент жеке әкесін танитын, бірге қызметтес болған, кезінде билікке келуіне ықпал еткен деген азаматтардың балаларын соның алдындағы бүкіл борыштарын атқарып шықты. Қазір мысалы үшін мінекей біреудің келіп, Нұрсұлтан Әбішұлына келіп, Нұреке, есіңізде ме, менің әкем сізге көмектесіп еді ғой, мен сізге жағдай жасап едім ғой, сіздің 90-шы жылдары билікке келуіңізге тікелей қызмет етіп едім дейтін адам қалған жоқ. Бәлкім соңғысы бүгінгі премьер-министр Бақытжан Сағынтаев шығар. Кезінде Қаратай Тұрсыптың күйеу баласы, енді Қаратай ағамыздың ЦИК-ті басқарды, үлкен жұмыстарды атқарды. Сол сияқты шын мәнінде президент жеке басы, мінекей енді үлкен кісінің баласы еді, мен енді кішкене борыштар едім, қарыздар едім дейтін адам қалмай баратыр. Негізінен технократтарға, бәлкім бір керемет бір саяси амбициясы болмай қойсын, бірақ технократтық басқа да тұрғыдан айналысатын адамдарға негізделіп жатыр. Екіншіден, жақсы болсын, жаман болсын, елімізде жастардың саны 6 миллион. Бұл жаңа толқын келе жатыр. Көбісі қазақ. Осы буынмен билікті және биліктің басты өкілі Назарбаевты табыстыратын ешқандай ортақ сөздік жоқ. Президент байқасаң, соңғы жылдары жастарға көбірек негізделе бастады. Тіпті 80 жыл туған балалар кейбір жерде министрдің орынбасары, комитет басқарып отыр дегендей. Бұл тек қана жаңағы ескі міндеттерден құтылу деген сөз емес, ол болашаққа бір жақсы бір тілмаш бола алатын, екі буынның арасын жамайтын азаматтарға деген сұранысты тудырып отыр. Өйткені енді былай қарасаң, адамның жеке комфорты тұрғысынан қарайтын болсақ, президентке өзінің айтып жатқан әзілін, анекдотын, советтің кезінде, комсомолдың кезінде, партияның кезінде бірге айтқан әндерін қосыла айтатын азаматтармен жұмыс істеген жақын, дұрыс, ыңғайлы сияқты ғой. Бірақ шын мәнінде олай емес. Қаншама әкімдер, мысалы үшін 70-ші жыл туған азаматтар. Бұл жаңа демографиялық өзгеріс. Яғни бұл қысым қоғамның ішінде болып жатқан қысым, қазақ жастарының санының артуы, олардың саяси сахнаға белсенді шыға бастау, яғни тәуелсіздік ұрпағының саяси сахнаға шығуы, олардың талап тілектерінің басқашалығы айналып келген кезде енді жаңа тәсіл, жаңа стратегия демек қояйық, ең болғанда жаңа тұлғаларға деген сұраныс тудырып отыр. Яғни бұлардың саны қатары арта береді, ол сөзсіз анық нәрсе. Меніңше осындай трендтер жаңағы жағдайда айқындап отқан сияқты. Тіпті енді Исекешевтің өзіне кеше айтып жатыр, жас басшы дейді да. Енді Әсеттің өзі біраз жасқа келген азамат,
бірақ ол өйткені бәрі контраст қой. Иә. Президенттің өзі 80-ге таяп қалды. Оның қасында кез келген адам жас болып көрінуі мүмкін. Сол сияқты нәрселер. Бірақ енді шын мәнінде кезінде бізде 29-ында, 30-ында, 31-інде министр болған, президент әкімшілігін басқарған азаматтар болды. Қазір мысалы әлемдегі Макронды алып қараңыз. Иә, 35-тегі 40-тағы азаматтар. Немесе Пашинянды алып қалаңыз Армениядағы. Сол сияқты, яғни енді тіпті біздің контрастты алып қараңыз. Кез келген саммитке барсын, басқасы болсын, бүгін енді үлкен жастағы азаматтардың саны да қалмай баратыр. Әсіресе Еуроодақтың саммиттерін қарасаңыз, ішіндегі ең үлкендері бәлкім Меркель шығар. Иә, жасы келген. Қалғандары шынымен де 35-тен асқан, енді 50-ден төмен азаматтар. Ертең олармен де тіл табысу керек, олардың да жағдайын алу керек деген сияқты. Бұл трендтер айналып келіп бізге де келетін сияқты. Ал жақсы, осындай трендтер, осындай үрдістер байқалады. Жаңа кадрлық шешімдер қабылданып жатыр. Олардың дені немесе олардың алғышарты, жаңа өзіңіз де атап өттіңіз, әлемдегі жағдайдың тым шапшаң өзгеріп келе жатқаны. Геосаяси жағдайы, халықаралық шиеленіс, Батыс пен Ресейдің арасындағы санкциялар соғысы, оның мысалы әсері, оның ықпалы, теріс ықпалы биліктің өзі мойындап отыр, ресми орындар мойындап отыр, енді Қазақстанға тиіп жатыр. Осындай жағдайда мысалы қазіргі осы кадрлық шешімдер сол дүниелерге төтеп беруге тұлғалық тұрғысынан, жүйе тұрғысынан, саяси басқару жүйесі тұрғысынан сіздің ойыңызша қаншалықты қауқарлы? Оның ішінде мысалы айтылып жатқан әңгіме, Ресейдің осы санкциялар бізге тиіп жатыр, осы санкциялардың нәтижесінде біздің теңгеміз құлдырап жатыр, кезінде жаңа Еуразиялық одаққа біз бекер кіріппіз, осындай шығынға ұшырадық. Осы мәселелерді енді еңсеруге немесе бір тікесінен қоюға қазіргі осы жаңа толқын өкілдері қаншалықты жігері жетеді? Енді жерде үлкен мәселе бұл рас үлкен мәселе. Шешу керек мәселелер бұл. Жоқ, өйткені мынадай, сізде мен де 90-шы жылдар мемлекеттік қызметте жұмыс істеген адам болғандықтан бір еске түсіретін бір жай бар. 90-шы жылдары жаңа экономика, жаңа саяси жүйе, жаңа мемлекеттік құру жұмыс жүріп жатқан кезде есіңізде ме, қызыл директорлар деген ұғым болған. Солардан құтылмасақ мемлекетті жасай алмаймыз деген. Сол кезде енді қызыл директор деп аталатындар бәлкім Нефедовтар болды, Балташ Тұрсынбаевтар болды, басқалар болды. Сол мысалы үшін 2000-ға дейінгі жасалған реформалардың көбісі сол кездегі жастардың, сол кездегі жас стажендердің, сол кездегі жас марқұм Алтынбек Сәрсенбайұлының, сол сияқты Оразжан Досов, Қайрат Келімбетовтер, басқалары бар. Яғни жаңа буынның жасаған осы кезге дейін аман келгеніміз, сол кездегі ескіліктің адамдарын жіберіп, олардың орнына жаңа толқынның келіп, реформаларды, оның жай қателігі болды, басқасы болды. Бірақ бұрынғының адамдарына салса, олар тіресіп, ұстасып, тістесіп, ештеңені жасатпас еді. Мысалы үшін қарап отырсаңыз, Ресейдегі бүгін жасалып жатқан реформалардың барлығы да биліктің қауқарсыздығынан, биліктің инерциясынан. Біздегі көптеген Ресейде енді дау туғызып жатқан, митинг жасалып жатқан реформаларды біздер 90-шы жылдардың басында істеп кеткенбіз. Кейбірінен қайтып кетті, кейбіріне қайтып оралып жатырмыз дегенмен негіз қаланып кеткен. Бірақ ол кезде енді саяси өзгеріс үшін, саяси трансформация үшін жаңағыдай ұрпақтың ауысуы, жаңа буын басқарушылардың, менеджерлердің келуі ауадай қажет болды. Ол кезде президенттің оны түсініп жасауға мүмкіндігі, пәрмені, ерік жігері болды дейікші. Екінші мәселе. Енді бүгін кезінде сол реформалар жасағандардың бірі өздері қазір реакцияға кетіп қалды, немесе биліктен кетіп қалды. Бүгінгі топтың мысалы үшін қаншалықты жаңа заманға сай, цифрлық әлем дейміз, басқа дейміз. Тіпті мына соңғы кездері елде болып жатқан азды көпті жақсы өзгерістердің барлығы жастарға тікелей қатысты. Мемлекеттік қызметтерді цифрландыру, ашықтық, кешегі Әсет Исекешевтің бүкіл гараждардың бәрін жауып тастап, машиналарды сатып жіберіп, таксимен жүрейікші дегеннің өзі де жаңалық. Басқару тұрғысынан. Ол жәнті қоғамға, елге жақсы әсер беретін өзгеріс деп ойлаймын. Қайта қарасаңыз тағы да. Яғни бүгінгі заманның өзі көрсетіп отыр. Кешегінің адамдары бүгінгі заманның, интернет заманның, ақпараттық заманның, цифрлық заманның тілін түсінбейтін айқын көрсетіп отыр. Бізде шал-шауқан әкімдеріміз бар кейбір облыстардағы. Олардың тірлігімен немесе қазір жастардың өздері Фейсбукта отыратын әкімдермен салыстырып қараңыз. Оларға деген қоғамның көзқарасын қараңыз. Сол сияқты нәрселер бүгінгі енді бізді екінші рет үлкен кадрлық таңдау жасауға итермелеп жатқан сияқты. Мінекей, жастарға орын болса, біз жаңағы заманның көшіне ілігетіндей реформаны жасай аламыз. Саяси билікті, басқару жүйесін, басқасын жаңа заманға лайықтай аламыз, немесе көштен келіп қаламыз деген таңдау тұр. Бірақ осы кезде президенттің дұрыс таңдау жасауға, жаңа буынға ставка қоюға
күші жете ме жетпей ме деген үлкен бәлкім философиялық, бәлкім аса стратегиялық сұрақ туындайды. Өз басым әрине буынның ауысқанын қалаймын. Өйткені кеше осы кезге дейінгі бүкіл өміріміз, бүкіл жағдайымыз, кешегі болған экспомыздың өзі бір нәрсені анықтады. Кешегі бізді алып келген саяси жүйе, кешеге дейін алып келген экономикалық жүйе өзінің ресурсын жеп бітті. Қазақстандағы мұнай дәуірі аяқталды. Енді шынымен де адам дәуірі, адамның энергиясының дәуірі басталу керек сияқты. Ол үшін тағы да өзгеріс керек. Тіпті өзін өзі бүгін билік сақтап қалам дейтін болса, келесі сайлауға дейін аман жетеміз, келесі сайлау дұрыс өткіземіз дейтін болса да өзгерістер қажет. Жақсы, осы әлемдегі қоғамдағы соңғы сұрақ деп қабылдаңыз. Жаңа түрлі өзгерістер, оларға жаңағы төтеп беруге қауқарлы жаңа кадрлық дүниелерде билік белгілі бір дәрежеде қоғамның сұранысын меніңше түсініп те отыр, сезініп те отыр, бірақ әлі де жеткілікті дәрежеде емес сияқты. Себебі айталық алдыңғы жылдары, соңғы жылы ең қоғамның тарапынан көп сынға ұшыраған, қоғамның ой-пікірі шүйліккен енді ең негізгі министрлер дегенде бұл ішкі істер министрін айтуға болады, және білім министрін айтуға болады. Ең халықтың зығырданын қайнатқан, көңіліне қатты тиген сол. Бірақ не екені белгісіз, олар қалды да басқалар енді ауысып жатыр. Бұның артында не себеп? Мен кейбір біздің әріптестеріміз сияқты бал ашпай ақ қояйын, жауырыншылап құмалақ ашпай ақ қояйық, дегенмен де алдағы уақытта тағы да бір кадрлық өзгерістердің легі келе жатыр деген қауесет жоқ емес, біріншіден. Екіншіден, мынаны да түсіну керек сияқты. Жайт, енді президенттің өзінің жеке психологиялық ұстанымы халықтың қысымымен өзінің командасында ешкімді ауыстырмауға тырысады. Біреуді ауыстырсам, біраз уақыт созып барып, мінекей мен шештім. Бұл халықтың қысымы емес, менің шешімім деп айтуға психологиялық тұрғыдан жақын адам дейікші. Екіншіден, мынау біздің кейбір министрлер бүгін шын мәнінде реформа жасап жатқан жоқ. Олар жекешелендірумен айналысып жатыр. Білім саласында қазір ең үлкен жекешелендіру легі келе жатыр. 90 жылдардан кейінгі ең ірі жекешелендіру науқаны осы кісілерде. Білім саласында және денсаулық сақтау саласында. Мектепке дейін жекешелендіру басталайын деп жатыр. Менің ойымша, бұның жаңағы нақты Сағадиевтің істеп жатқан мәселесі және оған қойған мәселесі белгілі бір топтарға бәлкім осы жекешелендірудің алдын алғышарттарын жасап беру деген сияқты мәселелер шығар. Оны енді біразын үлкен жоғары оқу орындары жекешелендіріп кетті, басқа болды дегендей. Осыдан кейін ешқандай қажет те болмауы мүмкін. Заңдық басқа сипаттарын жасап кетті. Қазір, мысалы үшін, егер мынакей экономикалық жағдай анадай, халықтың көңілі абыржулы деген кезде, бәлкім осы бүгінгі үкімет немесе үкіметтің ішіндегі ең аты шулы азаматтар биліктен аластатылады. Байқасаңыз, бүгінгі кезде биліктің ішіндегі биліктің өзі токсичный дейді орысша айтқан кезде. Яғни аты шулы, халықтың бүкіл наразылығын жинаған адамдардан бірте-бірте құтылу үдерісі де жүріп жатыр. Кезінде Бәлиева шулады, Өскеменде, оңтүстік Қазақстандағы, басқадағыдан кейін. Алдында халық шулап алғаннан кейін, үмітін үзгеннен кейін барып, ол кісіні де жұмыстан шығарып жүрді. Сол сияқты да бүгінгі менің ойымша бір стильдік тағы да бір ерекшелігі бұл заманда билікке келген азаматтардың өзіне мүмкіндік беріледі. Бірақ ол халықтың қарғысын жинамау керек сияқты. Өйткені жаңағы жекелеген адамның бойына жинаған қарғысы президенттің немесе жалпы билік жүйесінің беделі мен рейтингісіне нұқсан тигізбесін деген ұстаным пайда болған сияқты. Істей алдың ба? Істей бер. Істей алмадың ба? Онда ренжіме деген. Яғни біз жаңа айттық қой сөздің ортасында. Бүгінгі күнгі билік жаңағы жекелеген принцип емес. Президенттің біреудің алдындағы міндеттемелерін емес, осындай бір басқа да түсініксіз, кейде түсінікті, кейде түсініксіз бір критерийлерге негізделіп жүргізіліп жатқан сияқты. Бірақ президент жеке басымен біреуге тәуелді немесе біреуге міндетті деген адам бүгін билікте қалған жоқ. Бәлкім соңғылары Қасым-Жомарт Тоқаев, Қырымбек Көшербаев деген сияқты кейбір адамдар бар шығар, бірақ олардың да қатарда сиреп бара жатыр. Қалай болғанда да көп рахмет.
берген жауаптарыңызға. Менің ойымша жалпы кадрлық мәселесі ең бір түйткілді, ең бір маңызды. Саясат жоқ кезде амалсыз кадр талқылап кетеміз, адам талқылап кетеміз, бірақ сол кадрлардың артында нақты тұлғалар тұрады, нақты шешім қабылдайтын орталар болады. Және бұл мәселе меніңше жекелеген бір адамның, жекелеген бір топтардың монополиясы ғана емес, қоғаммен санасып барып, қоғамдық пікірді таразылап барып қабылданған шешімдер болу керек сияқты. Халық та, қоғам да менің ойымша осындай бір оң шешімдер қабылданатын болса, мысалы Исекешевке қатысты әлеуметтік желілерде айтылған ойлардың басым бөлігі оң қолдап жатыр. Себебі ашықтығын біледі, жаңағыдай қолынан іс келетін жігіт екенін біледі. Осындай шешімдер монополиялы жабық есік жағдайында емес, түсіндірмесін беріп, тиісті дәйектемелерін келтіретін болса, құба-құп болар еді. Тағы бір рет көп рахмет. Сіздерге келгеніңізге, сіздерге де көп рахмет назар аударғандарыңызға. Сау саламатта болыңыздар.